Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен. Сіздермен Талғат Сахан YouTube каналы және бізде кезекті түсірілім. Бүгінгі біздегі түсірілімнің басты тақырыбы біздің автосалонда тұрған көліктер және олардың бағалары жайлы болмақ. Қазір біз сіздермен салонны бірге жүріп өтіп, қандай көліктер тұрған және олардың бағасының қандай екенін шамалап біліп көретін боламыз. Сонымен бастаймыз. Алдарыңызда тұрған Toyota Hilux көлігі 2014 жылғы сыр түсті. Бұл көліктің біздің автосалонда тұрған бағасы 11 миллион 200 мың теңге. Жалпы көлік жол талғамайтын үлкен көлік болып саналады. Бұл класстағы көліктер жалпы саяхатқа, аңға, тауға көп шығатын кісілерге арналған көліктердің бірі болып табылады. Бұл көлікті дәл қазір таңда келіп, біздің автосалонына қарап көрсеңіздер болады. Келесі көлікке кештік. Ал келесі көлік сыр түстегі кәрістік көлік Hyundai Sonata. Бұл көліктің қозғалтқыш көлемі 2, бар болғаны 42 мың километр жол жүрген. Бұл көліктің біздің салондағы бағасы 9 миллион теңге. Бұдан басқа да көліктерді біздің автосалонымыздағы 5 және 6 ярыстан көретін боласыздар. Ал мынау бұрышта жалғызсырап иесін күтіп тұрған көлік бұл Mazda 626. Әлгі өзіміз айтқан 50 мың оқырман санына жеткен кезде осы көлікті сыйлайтын боламыз. Бұл көліктің тағы бір айта кететін нәрсе, бұлардың барлығы алдындағы решеткасы, торлары, радиатор торлары, үстіндегі люктарының барлығы, одан кейін сыртының косметикалық жұмыстары оқырманның саны 40 мыңға жақындаған кезінде жасалып басталатын болады. Және де өткен жолы Талғат ағаның өзі айтып кеткендей, егер оқырман саны 50 мыңға ертерек жететін болса, бұл көліктің орнына басқа класстағы басқа көлік қойылуы мүмкін. Сондықтан сіздердің белсенділіктеріңіз бұл көліктің басқа көлікке ауысуына ықпал етеді. Біздегі келесі көлік бұл Hammer H2. Көпшілікке әйгілі перевозчик фильміндегі бандиттердің астынан көрініп танылған көлік. Көліктің қозғалтқыш көлемі 6, ал бағасы 7 миллион 500 мың. Ерекше көлік, келіп қарасаңыздар болады. Hammer бұл о баста американдық солдаттарға арналған көлік. Осы 2000 жылдықтың бас жағында өте қатты хит болды деп айтсақ болады. Бұл көлік неге қазір сұранысқа ие емес? Себебі бұл көліктің жаңағы біз айтып кеткен қозғалтқыш көлемі өте үлкен, 6. Сондықтан бұл көліктер қатты бір өтімсіздеу болып келеді. Дегенмен де интернеттен көптеген обзорларын қарасаңыздар, бұл көліктің шынында бір жүріс күші, мініске шыдамдылығы өте керемет. Енді егер сіз басқалардан ерекшеленіп, қаланың қақ ортасында қап-қара Хаммермен тіліп жүргіңіз келсе, біздің салонға келіп қарап кетсеңіз болады. Хаммерден бөлек бізде Jeep классынан Mercedes ML классындағы көлік, одан кейін Lexus 570 бар. Одан кейін астында Land Cruiser 200 көліктері тұр. Ал одан төменірек бағадағы көліктерді десеңіз, мұнда бізде Nexia 2012 жылғы 292 мың шақырым жол жүрген. Бұл көліктің біздегі бағасы 1 миллион 550 мың. Ал одан бөлек мұндағы Toyota Carina, одан кейін Toyota Camry көліктері бар, 10-дық, Ford, тағы бір Nexia Ravon, одан кейін Toyota 30, бұл Hyundai Accent 2004 жылғы 280 мың шақырым жол жүрген. Бұл көліктің біздегі бағасы 2 миллион 600 мың теңге болып тұр. BMW X5 қозғалтқыш көлемі 372 мың шақырым жол жүрген. Ал біздің автосалондағы бұл көліктің бағасы 4 миллион 800 мың теңге. Ал біздегі келесі көлік ол Infiniti QX56. Көлік 2013 жылы шығарылған, содан бері бар болғаны 144 мың шақырым жүрген. Көлік толық жетекті, қозғалтқыш көлемі 5/6, ал беріліс қорабы автомат. Бұл көліктің біздің автосалонда тұрған бағасы 11 миллион 500 мың теңге. Дәл қазір таңда біздің автосалонның сөрелерін толықтырып тұрған көліктердің көбісі корейлік Hyundai Accent және де жапондық Toyota Corolla көліктері. Бұл көліктер қазір таңда неліктен сұранысқа ие. Яғни жылдарының көбісінің ескілігіне қарамастан бұлардың қозғалтқыш көлемдері кішкентай, яғни 1/8, 1/6 және де 2 қозғалтқыш көлемде кездеседі көбінде. Және де бұлардың қосалқы бөлшектері көп, табуға оңай, және де арзан. Және де бұлардың қызмет көрсетулері өте арзанға шығады. Сондықтан қарапайым халық көбінде осы көліктерді таңдап жатады.
Ал біздің автосалонда бұдан бөлек жоғары сегменттегі көліктер де бар. Атап айтсақ, Infiniti QX56, одан кейінгі BMW X5, Toyota Land Cruiser 200, Lexus LX 570 секілді жоғарғы сегменттегі көліктер де бар. Аз уақыттан соң сіздермен оларды таныстырып өтетін боламыз. Ал біздің кезекті көлігіміз бұл тағы да BMW X5, бірақ бұның шыққан жылы 2007, қозғалтқыш көлемі 4/8, 2007 жылдан бері бұл көліктің жүріп өткен жолы 158.000 километр болып табылады. Одан кейінгі келесі кезекте бұл көліктің бағасы, көліктің біздегі тұрған бағасы 7.400.000 теңге. Жалпы бұл көлік туралы көп нәрсе айтудың қажеті жоқ. Барлық сөзді мына жердегі ілініп тұрған ароматизатор айтып қойған шығар. Ни шагу назад, только вперед дейді. Шынында бұл көлікті мінген адамдар бір қадам артқа шегінбейтін, тек қана алға жүретін адамдар шығар. Ал біздегі келесі көлік бұл Toyotаның ағасы, қымбатырақ бағасы дегендей. Жарайды, әзілді былай қояйық. Бұл келесі біздегі көлік Lexus S300. Көліктің қозғалтқыш көлемі 3, 2002 жылы шыққан, беріліс қорабы автомат. Ал бұл көліктің бағасы 5.200.000 теңге. Ал келесі біздің мынау ақ тұлпарымыз, бұл Toyota RAV4 2018 жылы гибрид. 2018 жылдан бері көлік 71.000 шақырымды жүріп өткен. Көліктің қозғалтқыш көлемі 2/5, ал беріліс қорабы автомат. Көліктің бізде тұрған бағасы 13.500.000 теңге. Біздегі келесі машина бұл ерекше адамдарға арналған ерекше түстегі ерекше Toyota 40. Көліктің шыққан жылы 2006, қозғалтқыш көлемі 2/4, ал беріліс қорабы автомат. 2006 жылдан бері бұл көлік бар болғаны 164.000 шақырым жүрген. Көліктің біздің автосалондағы тұрған бағасы 6.500.000 теңге. Ал бізде келесі тұрған Toyota RAV4 көлігі, бұл да 2018 жылғы. Әлгі RAV4-тен ерекшелігі бұның салонында, яғни андағы тұрған RAV4-тің салоны матадан болатын болса, бұл көліктің іші былғардан. Және де көліктің қозғалтқыш көлемі 2/2, 2018 жылдан бері жүріп өткен жолы 78.000 шақырым, ал көліктің автосалонда тұрған бағасы 13.200.000 теңге. Достар, және де сіздер өздеріңіз ұнатқан көлікті несие арқылы алғыңыз келсе, біздің серіктестеріміздің көмегімен алғашқы жарнадан төлеп, қалаған көлігіңізге қол жеткізсеңіз болады. Сонымен қатар достар, жоғарыда айтылған көліктерден бөлек біздің автосалонымызда тағы әртүрлі сегменттегі және де әртүрлі бағадағы көптеген көліктер бар. Өздеріңіз келіп көрсеңіздер болады. Естеріңізге сала кетейік, біздің автосалонның адресі, яғни мекен жайы Абылайхан 3А, Алтын Тараз сауда орталығы. Және де сіздерге осындай формат ұнаса, алдағы уақытта жалғастыруымыз үшін лайк басып, комментарий жазып, өздеріңіздің қолдауларыңызды білдіріп кетіңіздер. Және де жоғарыда айтып өткеніміздей, егер 50 мыңға тезірек жететін болсақ, жаңағы көрсетілген Mazda көлігін басқа маркадегі көлікке ауыстыруымыз әбден мүмкін. Оның қандай көлік болған қалайсыздар, оны да төменге жазып, өздеріңіздің ойларыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Q-Fo тұлпар автокөлік саласындағы сіздің сенімді серіктесіңіз.